Петропавлда халал деп сатылатын өнімдерден шошқа ДНК-сы табылып жатыр. Ресейден импортталатын жатқан шұжықтар шошқаның еті шыққан. Қоғамдық денсаулық сақтау мамандарының мәлімдеуінше, тексерілген өнімдердің 20%-ында тауар техникалық регламенттерге сай келмеген. Яғни, құрамы мен сыртындағы жазуы бір-біріне сәйкес болмай шыққан. Петропавлда халал маркасымен сатылатын өнімдер сауда сөрелерінде самсап тұр. Құрамына қарап, өзіңе ұнағанын таңдап ала беруге болады. Бірақ өкініштісі сатылымдағы азық-түліктің қаншалықты таза өнім екені сатушының өзі де анықтай алмайды. Наверное, это уже не к нам. Мы, если вот продаем, у нас уже что вот написано, и люди пробуют, приходят. А это уже мы не можем различить. Мына шұжықтың құрамында шошқаның еті жоқ деп берілген, бірақ сатушылардың сөзінше өнім мен марка әргезе сәйкес келе бермейді. Сөздерінше өнімнің сапасы да жыл сайын төмендеп келеді екен. Ничего хорошего нет. Ничего хорошего нет. Нет, почему? Қоғамдық денсаулық сақтау мамандары дабыл қағады. Өйткені тауық және сиыр етінен жасалған шұжықтарға шошқа майын қосатындар көбейіп кетіпті. Сараптамадан өткен халал деген жазуы бар шұжықтардың 20%-ында шошқаның дезоксирибонуклеин қышқылы, яғни ДНК-сы табылған. Оның ішінде шошқа ДНК-сы құс өнімдерінен табылды. Ол Омский бекон өндірісі Руслан дүкенінде және де жеке кәсіпкер Мұшарапова Мамлют ауданы және Мамлютка қаласында анықталды. Мамандардың сөзінше халал немесе халал емес өнімді бір қарағаннан ажырату мүмкін емес. Яғни қарапайым тұрғындар күнделікті дүкеннен не алып тұтынып жатқанын біле бермейді. Руслан Жасұланұлы, Азамат Елубаев, Информбюро, Солтүстік Қазақстан облысы.